Баршаңызға сәлем, Гүлдер әлемі каналына қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге осы мята гүлімді, қазақша жалбыз деп айтады ғой, осыны ретке келтірейін деп отырмын. Егер де сіздердің де гүлдеріңіз осылай жабайлап, көп сабақ шығарып кетсе, оны ретке келтіріп алуға болады. Топырағының да қарап тұрсаңыздар, уже құнары кеткен. Себебі мен бұны былтыр күзде біраз жыл болды, басқа ыдысқа отырғызып пересадка жасаған жоқпын. Көріп тұрғандарыңыздар, тамыры да шіріген, себебі суды нормадан тыс құйып жібергенмін. Енді бұлар өте төзімді болып келгендіктен жапырақтары әлі күнге шейін жап-жасыл болып тұр. Енді біз осындай тамыры шіріп кеткен жағдайда не істейміз? Көріп тұрғандарыңыздай, топырақтың да құнары уже біткен, кәдімгідей құм секілді болып қалғанда. Менің көрермендерім жазады, тамыры шіріп кетті, не істеймін деп. Тамыры шіріп кеткенде осындай жоғарғы жағынан өткір нәрсемен кесіп алып, қайтадан тамырлатып, егер сол гүл сондайға келетін болса, кейбір гүлдер бар, жапырақтан көбеймейді олар. Олар тек қана осындай сабақтан көбейеді, буыннан көбейеді, буыннан тамыр ашады. Оларды сол буыннан тамыр аштырып алу керек. Ал мынандай мяталар, жалбыздар өстіп сабақтан тамыр аштырсаңыз болады. Өте көп сабағы көп. Почти барлығының тамыры шіріген. Енді мына ыдыста өзіне үлкен және су көп құйылып кеткен. Тамыры кішкене бар екен, бірақ бізге бұл керек емес. Уже бұл сабақтардың бәрі қартайған. Жаңа сабақтан кесіп, қазір осыны көбейтеміз. Мятаның бұл бір жақсы жері, бұл мяталар өте тез тамырлайды. Бір суға салып, оны әспештеп жүрудің қажеті жоқ. Бұлар кәдімгі топыраққа тыға салсаңыз, ол топырақты тамырлап өзіне өзі келгенше ылғалды сақтап тұрамыз. Сол ылғалда өзі тамырлап өсіп кетеді. Ешқандай капризный гүл емес. Негізінде менің каналымда күтімі бар бұл мятаның. Осы жерге қазір қалдырып кететін боламын. Сол жерден күтімін көрсеңіздер болады. Кезінде кесіп, мен бұны осындай жан-жағынан сабақ аштырған болатынмын. Себебі жоғарғы жағдағы өсу стрелкасын кессеңіздер, осылай жан-жағына қарай көп стрелка шығарып көбейеді. Мен осы мятамды кескен видеомда бар, соны да осы жерге қалдырып кететін боламын. Сол жерден көрсеңіздер болады. Басқа да осындай көбейетін гүлдерді дәл осылай көбейтуге және де жан-жағынан стрелка ашып бір формаға келтіруге болады. Ал енді видеом сіздерге ұнап жатса, пайдалы болып жатса, каналыма тіркеліңіздер. Менен көп ханымдар сұрайды, мына гүлдің күтімін салшы, мына гүлдің күтімін салшы деп өздерінің гүлдерінің аттарын жазып. Енді ол гүлдердің күтімдері менің каналымда бар. Егер де ашып, ақтарып көрсеңіздер, табасыздар. Менің каналыма кіріп, видео деген бассаңыз, жоғары жақтағы менің каналымдағы барлық видео астына қарай шығады. Мен ертірақта осыдан бір жыл бұрын салған видеоларымда сол гүлдердің күтімдері бар. Ашып көрсеңіздер болады. Каналға тіркеліп, лайк басып, комментария жазып, түсінбеген жерлеріңізді сұрап отырсаңыздар болады. Қуана-қуана жауап беремін. Ал енді мынау мятаға келейік. Мынау өткір қайшыменен әдемілеп бәрін кесіп аласыз. Егер де кескен затыңыз өткір болмаса, мыжылып қалады. Өткір емес затпен кессеңіз, түбі мыжылып қалады. Не болмаса, өткір нәрсе болмаса, пышақпен кессеңіз де болады, болмаса қолмен сындырып алсаңыз да болады. Астыңғы жақтағы жапырақтарын топыраққа тығамыз ғой біз қазір. Астыңғы жақтағы жапырақтарын ләж болса алып тастаңыз. Төбесінен 4-5 жапырақ қалса да болады. Тамыр ашатын кезде бұларға осы жапырақтар кедергі болуы мүмкін. Себебі күш керек қой. Ол жапырақтың бәрін бұл гүлге ұстап тұру үшін күш керек. Сол үшін жапырағын азайтамыз астындағы. Таза жаңа топыраққа қазір тығып қоямын. Неке осындай өзіне лайықты горшок деп ойлаймын. Себебі өте кішкентай, мына жерде видеода негізі үлкендеу болып көрініп тұр ғой. Енді бұған мен бір жалбызды отырғызбаймын. 3-4 мятадан тығатын боламын әр горшокқа. Өздеріңіз көріп тұрсыздар, топырақ өте құнарлы, свежий топырақ, және де перлитті көп қосқанмын. Перлит деген ол топырақты құнарландырып тұрады.
кәдімгі гүл сататын магазиндерде сатылады. Топырағыңызға не қосып жатсыз деген көрермендеріме менің каналымда гүлдердің пересадка жасаған кезде плейлистке кірсеңіздер, пересадка жасаған кезде сол жерде барлық топырақтың құнарын көрсеткенмін. Қандай топырақ пайдаланамын, қай гүлге қалай қосамын, бәрін көрсеткен болатынмын. Енді мына қалған атростықты осыған тығамын, себебі анау уже көп болып кетеді. Егерде қатты тығыз қылып, көп қылып отырғызып жіберсеңіздер, жапырақтары майдаланып, майда болып өсетін болады. Осындай әр горшокқа 2-3-ден отырғызсаңыздар, пышный болып өседі. Мінекей әдемілеп тығып қойдық. Енді бұны кішкене топырағын намдап қоямыз, себебі тамыр ашу керек. Егерде сіздерде қатты солып, тамыр ашпай жатқан жағдай болса, тамағым қарылып қалды ғой, жаңағы сондай стресс алып жатқан жағдайда болса, сыртына парник жасап қойсаңыздар болады. Бірақ мен парник жасамаймын, себебі мен бұны талай рет тамырлатып, талай рет жасартқан болатынмын. Негізі тез өседі, тез қартаяды. Сол үшін мен бұны жиі жасартып тұрамын, өзінің осындай сезон уақытысында. Одан кейін мен мына жерде қазір гүлдің бетіне су шашып жатырмын ғой. Негізінде бұл миятаның бетінде, жапырағының бетінде түгі болады. Вот түгі бар гүлдер негізі бетіне су шашқанды жақтырмайды. Соны да ескерсеңіздер болады. Себебі мысалы фиалкалардың да жапырақтарының бетінде түгі болады ғой. Олар да сол осындай су шашқанды онша ұната бермейді. Шомылдырғанды өздерінің түгіменен бұлар ешқандай шаңды көрсетпейді, және де жалтырап әдемі болып тұра береді. Мінекей видеом пайдалы болса, каналға тіркеліңіздер. Лайк басып, комментария жазыңыздар.